Bayılgı kız kardın kalın suyumen erekşelendi. Oğan qosa Naurız ayında jauın şaşının şamadan tıs mölşerde jauı obıs ortalığındağı köşelerde qozğalısta qıyındattı. Kün rayının kürşilinuı tırgın üyler men əlumettik nısandarda su basu qaupın tudurudı. Qalalık tötenşe jağdaylar basqarması men Jayıq Tazağala jawapkeşilgi şektele serkestigi küşeytilgen jumıs rejimine köşti. Tırgındardan kelip tüsken şağımdar da tolastar emes. Kelesi süjette. Kısta Ağılpa'nın mol suyu, kala köşelerin su basu kaupın küşeytti. Əsiresi katkıl tabandı jolu jok köşelermen jayau jürü kıyınğa soğat. Laysan batpaktı köşelerin sıyqı qaşqan. Ergen kar suyu aulağa girip, üylerdin ergesine kirkildep turğan körinistердин köz talat. У нас здесь всегда так. Bizdin köşenin suğa tolı körinisi jılda qaytalanadı. Oğan sebep kurlıs salarda dürş jobalamaudın saldarı deb oylaymın. Kazakstan köşesine budan 2 jıl bұрын jol kurlısın bastap ayaqsız kaldırıp ketti. Sol sebepten kölük tügülü jayau jürü mümkün bolmay tur. Solay etuge bolay mekan tüsünbeymin. Piras priyekhali vıkütili. Ауладағы суды соруға осыдан 3-4 күн бұрын келіп кетті. Судан соң қарасында көрсеткен жоқ. Ауламыз еріген лайсан қар суына толды. Үйіміз жол бойында болған соң көліктердің екпінімен су аулаға толқындап енуде. Тіпті үйімізге су кіреме деп алаңдап отырмыз. Облыс орталығының тазалығына жауап беретін Жайық таза қала серіктестігіне қарасты 19 су сорғыш көлік пен 5 бірлік трактор және 15 бірлік қосымша арнайы техникасы тағы бар. Жұмысшылар тәулік бойы екі ауысымда жұмыс істеп жүр. Күнде қадағалаудамыз ғой біз енді. Күнде қала бойынша объект жасаймыз. Сол бойынша баяғы список жасаймыз да, күндізде, түнде де сол бойынша қаяқта су көп, сол аумаққа техника бөліп, адам бөліп, соны тазалаудамыз көшені. Бүгінгі таңдағы мәлімет бойынша облыс орталығы көшелерінен 22 мың текше метр су сорылып, қауіпсіз аумаққа төгілген. Төтеншеліктер де өз тараптарынан күнделікті жағдайды бақылауға ұстап отыр. Тұрғындарға айтамыз, су басу қаупі төнген жағдайда дереу арада 109 немесе 112 нөміріне хабарлап, нақты мекенжай мен зардап шеккендердің қал жағдайы туралы ақпаратты беру қажет. Жақын күндері күннің күрт жылынуы байқалады. Тиісті сала қызметкерлері тәулік бойы жұмыс режиміне көшкен. Жағдай толық бақылауда болады. Ұлық панелі өрістемешшанып, Айдос Қисымып, Ақ Жайық телеарнасы.